желтоқсан 86 ызғарлы күн, мұз бен қар жылжығандай құздан бүгін, өттің де астан кестен, ойда жоқта атыңа ұмытылмас із қалдырдың. Айтамыз ертегеті бол күндерді, батыр деп мадақтаймыз жөн білгенді, халыққа жаңа жылдық сәлем жолдап, жазушылар үйіне Колбин келді. Біреулер бастық көрсе қуанатын, біреулер жалтылдайды сұрап атын, бір кезде жазушылар мінбесіне барады көтеріліп жұбан ақын. Қазақша акцент толқыған қатал үнмен, замандаспыз деді оған қатар жүрген. Желтоқсанның көргенше 16-сын, бір күн бұрын өлсемші батар күн мен. Қорғағанмын жаудан мен совет елін, әлі күнгі отанды әнетемін. Мен қазақпын деуші едім біле тұра шовинизм дегеннің бар екенін. Ұрпағыңа халің бар не дерінді, қорладыңдар бұл қазақ деген елді. Қыздарымды сүйретіп бұрымынан итталасын деп бедім немеремді. Ақынша айтсам ұл өлдің бұл мазағын, менің далам көтерді күл азабын. Тың жерімді игерген бауырларың тракторге тапатқан қырғазағын. Оныңа да шыдады халқым менің, бердемес пе билігін, алтын кенін, тоңғыш тұрсың алғашқы дәмін татып түсінбейсің замандас салтын елдің. Бір еместей өзіңмен жолым бүгін, мен айтпасам пашетер сорындығым, 70 жылдай құрбымау келесіңдер пайдаланып қазақтың момындығын. Деп үйреттің мәңгүртсің бәрің надан, тілмен діннен айрылдым едім бабам. Кеше алаңда сабаған сенің тегің, алты аяқты жегендер менің балам. Ақын жүрек тартуда содан қайғы, шыдамаспын айтпауға жарам жайлы. Кешір мені замандас, осы жолы жұбан сізге пікірлес бола алмайды. Намыспен кеп түнеріп қабағында, мұң аралас жас тұнып жанарында, ел алдында арқадан жүгі түсіп, ақын тұрды тазарып аралдында. Тынып қалды зал тегіс күбірлемей, бір адамның жанары күлімдемей, біз отырдық төбеден жай түскендей, арқамыздан құмырсқа жүгіргендей. Кетті залды ақынның өртеп демі, әлесінде біреулер селт етпеді, 37 қуғынын көрген сорлы қол соғудан сескеніп жер тепкені. Жұбан бөрі өзгелер қояндардай, Колбин жүзі сәл қанға боялғандай, зал бүгілдеп бір кезде жер тепкенде ұйқысынан бар қазақ боянғандай.